Қаратаудың етегіндегі бұл түн әдеттегіден өзгеше еді. Аспандағы айқан түстес қызыл реңкке боялып, тау шатқалдарын сұрғылт тұман басып тұрды. Ауылдағы қоралардың маңында тыныштық орнағанымен, бұл тыныштықтың астында ажалдың суық лебі сезілетін. Бұл жай ғана қасқыр емес, аты аңызға айналған, талай қақпаннан аман шыққан, денесінде 7 оқтың ізі бар, Көкелес атты көкжалдың келетін түні еді. Көкелес жартастың басында тұрып, ауылға көз салды. Оның көздері түнде жанып тұрған 2 оттай жарқырайды. Ол табиғаттың мінсіз жыртқышы. Қасқырдың айлакерлігі соншалық, ол адамдардың қай уақытта ұйықтайтынын, күзетші иттердің қай жерде бос тұрғанын, тіпті желдің бағыты қашан өзгеретінін де сезетін. Ол жай ғана аш болғандықтан емес, кек алу үшін келді. Өткен қыста оның 2 бөлтірігін алып кеткен аңшы Сардардың үйі дәл осы ауылдың шетінде болатын. Қасқыр таудан төмен қарай дыбыссыз сырғыды. Оның аяқ алысы мамықтай жұмсақ, бірақ әр қадамында ажалдың салмағы бар еді. Ол ауылға тура бармады. Бұл оның басты айласы болатын. Алдымен ол желдің бағытына қарсы жүріп, ауылдың үлкен төбеттерін алдап соқты. Ол алыстан бір рет ұлып, содан соң бірден бағытын өзгертті. Иттер дыбыс шыққан жаққа қарай ұмтылып, ауылдың батыс бетінде айқай-шу көтерді. Ал Көкелес болса, мүлдем басқа жақтан, шығыс беттегі ескі қораның тасасымен ішке енді. Сардардың ауласындағы алабай иті, үлкен, азулы жануар еді. Бірақ Көкелес онымен бетпе-бет соғысқысы келмеді. Ол иттің назарын басқа жаққа аудару үшін, алдын ала келісілгендей, шатқалдың арғы бетінен өз серігі, жас бөлтірікке дыбыс бергізді. Төбет сол жаққа қарай алаңдаған сәтте, Көкелес қараңғылықтан атылып шықты. Оның қимылы көз ілеспес жылдамдықпен өтті. Ол иттің тамағына азу батырмады, себебі иттің қыңсылаған даусы адамдарды оятуы мүмкін еді. Оның орнына ол иттің артқы сирағынан осып өтіп, оны бірден қимылсыз қалдырды да, көлеңкеге қайта сіңіп кетті. Көкелес енді Сардардың қорасына жақындады. Іштегі қойлар қауіпті сезіп, мазасыздана бастады. Бірақ қасқыр бірден шабуыл жасамады. Ол күтті. Оның жыртқыштық түйсігі Сардардың есік алдына шығуын талап етіп тұрды. Ол адамның иісін сезді. Сардар мылтығын алып, сыртқа шықты. Аңшының жүрегі атқақтап соғып тұр, ол Көкелестің осында екенін білді. Қасқыр үйдің бұрышындағы қараңғылықта қозғалмай тұрды. Оның тынысы дыбыссыз, жүрегі салқын еді. Сардар шамын жарық еткізген сәтте, қасқыр оның көзіне тік қарап үлгерді. Бірақ атуға мүмкіндік бермеді. Бір сәтте Көкелес қораның шатырына секіріп шығып, адамның үстінен қарғып өтті. Бұл нағыз психологиялық соғыс еді. Ол аңшыны қорқытқысы келді, оның жанын түршіктіргісі келді. Сардар артына бұрылып үлгергенше, Көкелес қораның есігін азуымен іліп жіберіп, ішке қойып кетті. Қораның ішінде нағыз қырғын басталды. Бірақ бұл жай ғана талау емес, бұл демонстрация еді. Қасқыр ең ірі қошқарды бір соққымен сұлатып, оның қанын аңшының үстіне шашыратты. Сардар айқайлап, мылтығын кезенді. «Шық, кәні, ам қасқыр!» деп ақырды ол. Бірақ Көкелес есіктен емес, қораның төбесіндегі ескі тесіктен атылып шығып, қараңғы түнге сіңіп кетті. Ол кетіп бара жатып, бір сәтке тоқтап, артқа қарады. Оның көз қарасында, бұл тек басы ғана, деген суық белгі бар еді. Ауылдың шетінде Сардар қалды, қолында оқталған мылтығы, алдында өлген малы, және ең бастысы, өз өміріне деген қорқыныш. Көкелес тауға қарай өрлеп бара жатып, соңғы рет ұзақ әрі сұсты ұлыды. Бұл ұлыған дыбыс тау жаңғыртып, әрбір үйдің терезесін дірілдеткендей болды. Ол бүгін жеңді, бірақ оның басты жоспары әлі алда еді. Түн енді ғана басталды, ал кек жолы ұзақ. Таң бозарып атып келе жатты, бірақ Қаратаудың шыңдарын басқан қою сұр бұлттар күн сәулесіне жол бергісі келмегендей. Ауылшы азан-қазан. Сардардың қорасындағы қырғын хабар айдап келгендей бүкіл елге жайылды. Бірақ аңшының жүрегіндегі қорқыныш емес, намыс пен өшпенділік оты лаулап тұрды. Ол Көкелестің бұл әрекетін жай ғана аңның шабуылы емес, бетке басылған таңба деп қабылдады. Бұл хайуан емес, бұл әзәзіл, деп күбірледі Сардар, мылтығының оңғысын сүртіп жатып. Ол жанына ауылдың ең таңдаулы 3 аңшысын және 2 мықты тазын алды. Олардың мақсаты біреу, көкжалдың ізіне түсіп, оны тірідей немесе өлідей қолға түсіру. Көкелес болса, бұл уақытта ажал аузы деп аталатын тар шатқалдың жоғарғы ернеуінде жатты. Оның құлақтары ең әлсіз дыбыстың өзін іліп алады. Ол аңшылардың келе жатқанын, тіпті олардың арасындағы Сардардың ауыр тынысында сезгендей еді. Қасқырдың айлакерлігі сол, ол қашып кетпеді. Керісінше, ол өзінің ізін анық қалдырып, адамдарды таудың ең қауіпті нүктесіне қарай жетелеп келе жатты. Ол нағыз стратег секілді қарсыласының әр қадамын есептеп қойған. Аңшылар тауға ішкерлей енді. Соқпақ жол бірте-бірте тарылып, айнала қалың арша мен құлама жартастарға ұласты. Тәжірибелі аңшы Жұман тоқтап, жердегі ізге үңілді.
Сардар мынағанға. Істім анық. Ол бізді әдейі соңынан ертіп келе жатқандай сезілмей ме саған? Қасқыр мұншалықты ақымақ болмау керек, деді ол күмәнданып. Бірақ кек көзін соқыр қылған Сардар тыңдағысы келмеді. Ол жаралы, деп кесіп айтты Сардар. Түнде мен оның сирағына оқ тигізгендей болдым. Мына қанның ізін көрмейсің бе? Шын мәнінде ол қан көкелестің қаны емес еді. Қасқыр түнде қорадан алып шыққан олжасының қанын жол бойына әдейі тамызып отырған. Бұл аңшыларды торға түсіру үшін жасалған алғашқы айла болатын. Кенет алдыңғы жақта жүрген тазылар қыңсылап, артқа шегіне бастады. Иттердің түйсігі жақындап қалған ажалды сезді. Қараңғы тау жыныстарының арасынан суық жел соғып, айналаны құпия бір үрей басты. Дәл сол сәтте жартастың жоғарғы жағынан тас домалап түсті. Аңшылар жалт қарағанша болған жоқ, қараңғы көлеңкелердің арасынан көкжалдың суық жанары бір жарық етіп қайта жоқ болды. Ол ана жерде. Ат! Деп айқайлады Сардар. Мылтық дауысы тау жаңғыртып гүрсілдеді. Бірақ оқ тек суық тасқа тиіп, ұшқын шашыратты. Көкелес мүлдем басқа жерде еді. Ол аңшыларды бөліп тастауды жоспарлады. Тұман қоюлана түсті. Аңшылар ажал аузы шатқалына ілінгенде, көкжал өз жоспарының екінші кезеңіне көшті. Ол шатқалдың жоғарғы жағындағы қар мен тастар үйіндісін бір ғана шебер қимылмен қозғап жіберді. Дүрсілдеген дыбыс шығып, жоғарыдан тас жауа бастады. Аңшылар жан-жаққа қашты. Осы сәтте көкелес қараңғылықтан атылып шығып, топтан бөлініп қалған ең жас аңшы қанатқа ғай ұмтылды. Бұл жыртқыштықтың шыңы еді. Қасқыр адамға бірден шабуыл жасамай, оның аяғының астынан орап өтіп, тепе-теңдігінен айырды. Қанат жерге құлағанда, көкелес оның мылтығын азуымен іліп алып, құзға қарай лақтырып жіберді. Ол адамды өлтірмеді. Ол оны қарусыз қалдырып, нағыз дәрменсіздікті сезіндіргісі келді. Бұл көкелестің адамдарға берген сабағы. Сендердің темірлерің менің айламның алдында түкке тұрғысыз. Сардар мен Жұман шаң мен тұманның арасынан қанаттың айқайын естіп, сол жаққа қарай жүгірді. Бірақ олар келгенде тек жерде жатқан бос патрондар мен қасқырдың үлкен табанының ізін ғана көрді. Ал көкелес болса, жоғарыдағы жартастың ернеуінде тұрып, төмендегі әбігерге түскен адамдарға менсінбей қарап тұрды. Оның ақ төсіндегі ескі оқ іздері бүгінгі жеңістің символындай көрінеді. Ол бізбен ойнап жүр, деді Жұманның дауысы дірілдеп. Ол бізді аңшы емес, аң құрлы көрмейді. Сардар тісін қайрап, мылтығын жоғары кезенді. Түн батқанша оның терісі менің қанжығамда болады, деп ақырды ол. Бірақ күн еңкейіп, тауға қараңғылық түсе бастады. Ал түн көкжалдың патшалығы десе болады. Енді аңшылар мен қасқырдың арасындағы бұл соғыс өмір мен өлімнің нағыз шегіне жақындады. Көкелес өзінің негізгі соққысын әлі жасаған жоқ еді. Ол аңшыларды таудың ең биік, мұзды шыңына, өздері ешқашан оралмайтын нүктеге қарай алдап апаруды көздеді. Түн қараңғылыға Қаратаудың ең биік нүктесі мұзды шыңды басып қалды. Ысқыра соққан ақ боран көз аштырмайды. Сардар жалғыз қалды. Жұман мен жаралы қанат төмендегі шатқалда қалып қойған еді. Аңшының саусақтары суықтан мұздап, мылтығының темірі терісіне жабысып тұрса да, оның бойындағы өшпенділік оты оны алға сүйреді. Ол көкелестің ізін жоғалтпады. Дәлірек айтсақ, көкелес оған жол көрсетіп отырғандай еді. Шыңның ең шетіне шыққанда, Сардар тоқтап қалды. Алдында түпсіз құз, артында тас боран. Дәл осы сәтте боран сап басылып, ай сәулесі бұлт арасынан суық жылт етіп шықты. Қарсы алдында небәрі 10 қадам жерде көкелес тұр еді. Ол қашпады, тығылмады. Ол асқақ айбынмен таудың нағыз иесіндей қасқайып тұрды. Оның ақ төсі ай сәулесімен шағылысып, көздерінен адам айтқысыз зияткерлікпен суық кек байқалатын. Сардар қалтыраған қолымен мылтығын кезенді. Енді қашалмайсың, көкжал. Бұл жер сенің ақырғы тұрағың, деп ақырды ол. Бірақ көкелес қимылдамады. Ол тіпті тісінде ақситпады. Ол тек аңшының артына, көлеңкесіне қарап тұрғандай болды. Сардар шүріппені басуға дайындалған сәтте, қасқыр кенеттен жер бауырлап, оң жаққа қарай секірді. Бұл көкелестің ең соңғы, ең қатерлі айласы еді. Ол аңшыны мұз басқан жұға қыртыстың үстіне әдейі жетелеп әкелген болатын. Мылтық гүрсілдеді, бірақ оқ нысанадан мүлт кетті. Оқтың екпінімен Сардардың шұғыл қозғалысы мұзды жартастың бетіндегі нәзік тепе-теңдікті бұзып жіберді. Қар астындағы мұз қыртысы шытынап, Сардар аяғының астындағы жердің сырғып бара жатқанын сезді. Аңшы құздың жиегіне ілініп, мылтығы терең шыңырауға ұшып кетті.
Ол бір қолымен мұздақ тастан ұстап, өліммен бетпе-бет келді. Дәл осы кезде көкелес жақындап келді. Оның ауыр тынысы Сардардың бетіне соғып тұрды. Қасқыр адамның көзіне тура қарады. Бұл көзқараста аштық емес, үстемдік бар еді. Көкелес Сардардың бос қалған қолындағы, өткен қыста өз бөлтіріктерін буындырып өлтірген қақпанның ізін көргендей болды. Қасқыр ақырын ғана ырылдап, Сардардың саусақтары тұрған мұзды жалай бастады. Адамның бойын мұздай үрей биледі. Ол қазір қасқырдың оны жұлқып алып, құзға итеріп жіберетінін күтті. Бірақ көкелес олай істемеді. Ол адамның көздеріне соңғы рет жек көрінішпен қарап, артқа шегінді. Ол Сардарды өлтіруді емес, оны тірідей жеңуді, оның рухын сындыруды қалады. Қасқыр бұрылып, таудың қараңғы жоталарына қарай дыбыссыз сіңіп кетті. Ол кеткен соң, тау іші қайтадан тыныштыққа бөленді. Сардарды көп ұзамай Жұман мен ауыл адамдары тауып алды. Ол аман қалды, бірақ сол түннен кейін Сардар ешқашан қолына қару алмады. Оның көз алдында мәңгілікке сол бір суық, ақылды жанар мен тау шыңындағы асқақ бейне қалып қойды. Көкелес болса, Қаратаудың заңғар шыңдарында әлі де жүр деген аңыз қалды. Ол, табиғаттың адам баласына жіберген ескертуі іспетті. Оның айласы мен жыртқыштығы туралы әңгімелер әлі күнге дейін отбасында айтылады. Ол жай ғана қасқыр емес, ол, таудың киесі, бостандық пен кектің тірі символына айналды. Көкжал жеңді, себебі ол өлтіруді емес, өз биіктігін дәлелдеуді білетін.